Мен және де сасық носки. Ей, бөлмелерін жинап жүрмейсіңдер ме? Мынау кімнің носкиі? Менікі емес. Чапук. Менікі емес ол. Бүркіт. Аға. Ей, менікі емес ол. Отағасы, мынау сенікі ма? Жоқ, менікі емес. Тоқта. Попроще. Мә, еске көш. Топырақ. Біраз көт сасиды екен. Шұбаш. Қойым, мен аяғым олай сасымайды. Сен ол кеше огородқа кірдің, содан кейін барып туалетке кірдің. Потом ана 5 сағат туалеттен шықпай қойдың, аяғың бәрі тер-тер, содан кейін шұбаш сасып кеткен. Ой, кетші бар, мен емес ол. Бас істемейді осыны. Балалардың көзінше айтып бәрін.